Ай мен жұлдыз болмаса, қараңғы түнекте адамдар адасар еді. Өнер дүлдүлдері болмаса, мына кебең тіршілікте адамзаттың көңілін кір басар еді. Бүгінде өнер дүлдүлдері Астанадағы өнердің қара шаңырағында шәкірт тәрбиелейді, дәріс береді. Біз бүгін Айгүл Қосанованың бір күнін назарларыңызға ұсынамыз. Арнадан алыстамаңыздар. Саламатсыздар ма? Жақында сіз құрмет орденіне ие болдыңыз. Сіздің мәртебеңіз артқанына шәкірттеріңізден бөлек қазақ дәстүрлі өнерінің жанашырлары қуанды. Еңбегіңіздің еленгенін деп тілеймін. Содан кейін сіздің рухани әлеміңізде бір өзгеріс болды ма? Әрине, менің құрмет орденіне маған берілгеніне өте қуаныштымын. Енді бір шындығында мен үшін жауапкершілік артты. Өйткені әрбір марапаттың өзінің жауапкершілігі бар. Ол бұрынғыдан да сен, яғни саған сеніп сондай бір марапаттар беріліп жатса, сен бұрынғыдан да соған жауапкершілік, үлкен жауапкершілікпен қарауың керек сияқты. Сонда сияқты менде де солай жауапкершілік өте артты деп айта аламын. Сіздің мына жерде көне аспабыңыз, алғашқы домбыраңыз ілулі тұр десе, бұл жерде тұрған төрт домбыраның қайсысы сіздікі? Тарихына тоқталсаңыз, қанша жылдан бері сізге серік болып келеді бұл домбыра? Өте жақсы. Мынау осы біздің университеттің ішіндегі кішігірім музей деп аталады. Осы жерде осы менің ең алғашқы домбырам. Ең алғашқы осы үлкен өнерге деп айтам, ой енді өнердің қара шаңырағы консерваторияға оқуға түскен кезде осы бір қызыл ағаштан, енді әлгінге шейін мына жерде көрінген қызыл ағаш екені, қызыл ағаштан жасалған ең алғашқы мені үлкен сахнаға алып шыққан домбырамның мен өзім осы музейге тарту еттім. Бұл менің үлкен сахнаға, үлкен халықаралық сахнаға мені алып шыққан алғашқы менің жүйрігім деп айтсам да болады. Сіз енді Астанаға қоныс аударғаннан кейін табиғатының қолайсыздығына қаншалықты үйреніп кеттіңіз? Аязда жаныңыз жаурап жүрген жоқ па? Әрине, енді күннің суық екені рас. Осы жердің өнерін көркейтуге, өнерін өзіміздің қолымыздан келгенше қол үшін беріп осылай тәрбиелеуге, студенттер тәрбиелеуге келіп жатқандықтан оған біз міндеттіміз деп ойлаймын. Қалдарыңыз қалай? Отырамыз. Ал бүгінгі сабаққа кім қалай дайындықпен келді? Кімде қандай әндер алып едік? Дәстүрлі ән өнері бабалардан қалған мәдени мұра. Төл тарихымыз, құнды қазынамыз. Дәстүрлі әнді заман тынысына сай бұрмалауға болмайды. Ол тайға таңба басқандай айна қатесіз ұрпақтан ұрпаққа аманатталып келеді. Оны қадағалау әрине ұлықты ұстаздардың құзырында. Так, Ақсұңқар әні жалпы халық әні, иә, көп тараған әндердің бірі. Бұл жерде енді Әселдің қазір сәл ғана бір дұрыс айтпаған жерін кішкене жөндейік, өйткені кейбір жерлерінде қателіктерім бар. Мысалға, үшінші жолында, төртінші жолында сен ортасында кішкене демалып қойдың, иә? Кейбір жерінде демалмайтын жерлері бар. Демді алдын ала алып алып, оны көрсетпейтін, білдіртпейтін жерлері бар. Тремоласы бар, иә? Ортасында сол тремоларды кішкене пайдалану керек. Мақамынан байқап отырған боларсыздар, бұл Батыс ән өнері мектебінің шәкірттері. Сабақтары жеке-жеке үйретіледі, ұстаз бен шәкірт тығыз байланыста, жыр терменің тарихынан бастап зерделеп жіктейді. Мынау жылойдың әуендерінің көпшілігі көп уақытқа дейін осы зерттелмей бізге жетпей қалған әндер. Қазір енді Құдайға шүкір, мынау өзіміздің еліміздің тәуелсіздігінің арқасында көп нәрсені жарыққа шығарып жатырмыз. Маңғаз Маңғыстаудың тумасы Айгүл Қосанова Алатау бөктерінде білімін шыңдап, бүгінде Сарыарқаның төрінде немере шәкірттерін тәрбиелеп келеді. Дәріс барысында байқағанымыз, Айгүл Қосанова шәкірттерімен құрдастарындай сырласады, әріптестерімен ақылдасып сыйласады.
шүйіркелесіп, дәстүрлі өнер өлгесін өсиетімен, тәлім-тәрбиесімен, ұлттық рухымен насихаттамаса, ол көзбаяушылық болып есептелер еді. Мамандығына адал болу деген осы болса керек.